Ал қала іргесіндегі Баймұрат Батыр ауылының тұрғындары әз Наурыз мерекесінде көше-көше болып сайысты. Қызықты той думаннан тілші бейне материалы. Той думанға ауыл жұртшылығы түгел жиналды. Төс қағыстырып, малжанның аманшылығын білсіп, арқа жарқа. Наурыз мерекесі бұл жыл басы дейді. Көктің көтерілетін кез дейді. Бұл адамның татулықтың кез дейді. Наурызда айтылған тілектер қабыл болады дейді. Адамдар көрісіп, бірін-бірі жақсы тілегін айтып, өткен жылы өкілдерім қаласының тілегінде алда үміттеріміз көп дейді. Сол сияқты біздің алда көптеген жоспарларымыз бар, істеріміз бар асқасын. Соларымыз өз ретімен орындалсын деп, елдің бірлігі болсын, елбасымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын деп осындай тілек білдіреміз. Қызығы сол, ауыл халқы көше-көше болып үздіктің үздігін анықтады. Қалай дейсіз ғой, елді мекендегі әрбір көше тұрғыны ауласын тазартып, көше отырғызды. Салт-дәстүрлерді көпшілік назарына ұсынудан сайысты. Барлық талапты тиянақты орындаған Қырғызбай батыр көшесі жеңімпаз атанды. Барлық неге ынтасымен қатысуы, іс-шараларға белсенді болып, көшеміздің тазалығын өте жақсы дәрежеде ұстап, бүкіл қазақ ұлттық дәстүрлерімізді ұмытпай, ары қарай дамытып, соны көшемізді жасап, елімізді жұртымызға паш етіп көрсеттік. Мұнан соң тұрғындар буы бұрқыраған көжеден дәм татуға асықты. Мерекенің басты тағамы Наурыз көжені жеті түрлі дәмнен дайындалды. Өйткені Наурыз көжені тойып ішсең жыл бойы тоқ жүресің деген сенім бар. Елбасы айтады, біздің түбіміз түрік, дініміз ислам, Құран кәрімді есте сақтайық дейді. Осы үш маңызды мәселені алға қойсақ, қазақ мемлекеті, қазақ елі бай болады, бақытты болады. Оның барлығы ел басшылығының арқасында деп есептейміз. Ал бүгінгі Наурыз әрбір отбасына, әрбір шаңыраққа бақ, береке, ынтымақ алып келсін. Үлкен ауылымыз үлкен өтіп жатыр. Бұл береке негізі мынау Баймұрат бабамызға Құран бағыштау. Сол үлкен Наурыз мерекесіне тура келіп, мына бүкіл халық болып ауыл бірлікпен осыны өткізіп жатырмыз. Ұлыстың ұлы күніне орайластырған шарада ұлттық спорт түрлерінен сайыстар ұйымдастырылды. Білектілер гір көтеруден жарысты, балуандар бәсекесі тіпті тартысты болды. Наурыз адамдарды жақындастырады, кешірімді, мейірімді, бауырмал болуға тәрбиелейді. Ұлттық құндылықтарымыз ұлықтаған халықтың жүзінен мейірімділік пен қуаныштың сезімі сезіледі. Осылайша Баймұрат Батыр ауылының тұрғындары бірліктің бекемдігін көрсетіп, дәстүрді дәріптеді. Тәжмұрат Әлжанов, Шыңғыс Абаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.